Келешекте жаңа тас ақылды қалаға айналуы ғажап емес. Бүгінде 100-ге жоқ апатты жағдайдағы көп қабатты тұрғын үй бұзылып, жарамдылар қайта жөндеуден өткен. Яғни иесіз қалған нысандар жойылып, бір шамасы жаңғыртылғалы шағын шаһардың шырайы кірген. Жаңа тастағы жаңашылдық жайын әріптесім Нұрболат Жолдасбек жалғайды. Жаңатас дегенде қираған ғимараттар мен бос тұрған нысандар елестейді. Өйткені тәуелсіздіктің алғашқы жылдары мұндағы тұрғындар түрлі себептермен қаладан көшіп кетті. Сөйтіп көпқабатты үйлердің басым көпшілігі қаңырап бос қалды. Бірақ мұны қалаларды дамыту бағдарламасы аясында қаладағы 214 үйдің 111-і толық сүрілді. Қазір жыл сайын жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Тіпті бірер жылда Жаңатас ақылды қалаға айналуы ғажап емес. Ақылды қала бойынша бізде қазір Жаңатас қаласының мастер план жобасы әзірленді. Оны тапсырышы болып бізде Еврахим компаниясы қолға алуда. Санкт-Петербург қаласының жобалаушылары дайындалды. Мастер планда жаңағы қаланың кескін келбетін жақсарту, сәулет келбесін қолға алу мәселесі қолға алынды. Бүгінде ресейлік минералды тыңайтқыштар шығаратын Еврахим серіктестігімен келісім шарт жасалған. Қазір оның шеберлік жобасы да дайын. Сонымен қатар алдағы уақытта шағын шаһардағы 19 көпқабатты тұрғын үй қайта жөндеуден өткізілмек. Бұл бастама баспана мәселесі мен қала көркін кіргізіп қана қоймай, мемлекет қаржысын үнемдеуге сеп болмақ. Биылғы жылға бірінші шағын аудандағы 35-ші үй қалпына келтіру жоспарланды. Сосын үш алып трибатия дейміз ғой, сол үйді қалпына келтіріп халықтың тұтынуына беру жоспарлануда биыл жылға. Осы сияқты жылда бір екі үйді қалпына келтіріп отырсақ, онда үйдің жаңағы мәселесі шешіледі. Сондай ақ қала тұрғындары үшін жағымды жаңалық бар. Шілде айынан бастап жаңатастықтар 24 сағат бойы ауыз сумен қамтамасыз етілетін болады. Бүгінде құбырларды тазалау, қаптау жұмыстары жүргізілуде. Оған республикалық бюджеттен 2 миллиард 227 миллион қаражат қарастырылған екен. Нұрболат Жолдасбек, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News, Сарысу ауданынан.